1937, 1938 жылдардағы репрессия Жетісуды да айналып өткен жоқ. Алаш жолында бір-бірін сатпауға уәделескен алаш зиялылары қапездің үйіне жиналады. Қатарларынан ұсталған Ораз бен Ыдырысты кімнің ұстап бергені белгісіз еді. Алаш зиялылары осы жиында қажет болса, алаш үшін жан беруге серттеседі. 1937 жылдың желтоқсанында халық жауапты желеумен қапез Байғабылұлы айдалады. Елім деп жарғақ құлағы жастыққа тимей, аттың жалында жүрген алаш ұранды азаматтарды өз алашы ұстап бергеніне күйінген, елімен қимастықпен қоштасқан бұл қапездің әні еді. Алаш қонған ақ боз үй бос қалды май, жетім жесір қасында дос қалды май. Өкінбейін десем де өзегім бар оу, өтіп кетті ау дүние қасқағында. Әзәзілге сендің бе, айтқанына күндің бе? Қалқым деген қапез до, жау деп ұстап бердің бе? Ит жеккенге айдаған кер заманның әлегі, бұлбұл құстай сайраған бұл қапездің әні. Yigigai, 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 yigig